талапкер ретінде құжаттарды онлайн тапсырып, колледжде ақысыз негізде оқу үшін құжаттарды тапсыру бөліміне кіру қажет. Егер сіз талапкердің заңды өкілі болсаңыз, сіз белгі қоюыңыз керек. Ал егер сіз талапкер болсаңыз, онда белгі қоюдың қажеті жоқ. Одан кейін сіз оқу тілін, мамандықты, біліктілікті және түскіңіз келген колледжді таңдауыңыз керек. Және бейінді пәндер бойынша бағаларды көрсетуіңіз қажет. Әр түрлі колледждерде 4 мамандыққа дейін таңдауға болады. Жалғастыру батырмасын басқаннан кейін жеке деректерді дұрыс көрсету қажет. Квота санатын таңдау және құжаттарды жүктеу қажет. Құжаттарды тапсыруды қорытындылайтын кезеңі электрондық цифрлық қолтаңба арқылы өтінімге қол қою, суреттегі таңбаларды растау және бұдан бұрын көрсетілген телефон нөміріне жіберілген SMS-кодты енгізу болып табылады.